Асқабағың бар ма? Үйде бар ғой, деймін апа. Егер жоқ болатын болса, ана бақшада бар, домалап-домалап жатыр ғой. Е, алам ғой, апа. Аха. Әй, тоқтай тұр, ұмыттым. Қазір. Айда. Ау. Ана Мұқаштың бүгін достары келетін еді қонаққа. Сағат 5-терде келіп көмектесіш. Манты жасаудың машақаты көп қой. Е, жақсы, жақсы. Ұлту, тоқта. Ау. Мынау тұздалған құйрық пай мантыға қосып жіберсең, керемет дәмі шығады. Е, рахмет. Аха, жарайды. Бар. Сағын суға түсіп, рахаттан жеңілдеп қалдым. Бүгін көлігіңді жүргізбей ақ қоясың, ау? Май ұстап алар. Неге ұстай, не жұмыс бар? Айтып отырмын ба? Суға түстім, сергек болдым, шаршаған басылды, бәрі дұрыс. Көзіңнен шаршағаның бәрі көрініп тұр. Таңғы 6-ға дейін отырдыңдар. Енді әскерде бірге болған жолдастар ғой, сағыныққа біз бір-бірімізді. Ой, әңгімеміз жарасып. Сағыныштарың басындар ма енді? Бағана жинап жүрсем, ана жерде бір ақша, мына жерде карта. Ана Ерлан әдетін қоймаған ғой. Ұтылып қалмаған шығарсың әйтеуір. Ой, жігіттер, сен мантыңды мақтады ғой. Не деген дәмді деп. Риза болмағанда, төрт рет әкеліп, толтырып салып бердім. Түк қалдырмай жепсіңдер ғой. Айтады, ой, Мұқаш келіншің, нағыз аспаз екен ғой деп. Риза болып кетті. Ана келінге айта қойып едім, келіп көмектесе ғой деп. Мәнті тиісуге. Көмектесе немене дәрежесі түсіп қала ма екен? Ол да бір өзінше болды. Сен бүгін ешқайда шықпай қойшы. Ана түрден түр жоқ. Бет аузың ісіп кеткен. Жұмыстан қалуға болмайды дедің ба? Ә, біз десантпыз ғой, десантпыз ғой. Көрме жоқ. Суға түсіп алдық, су ішіп алдық. Екі сілкінетті жүре береді десант деген. Осы кешегі әскердегі жігіттердің біразын өзім дайындаған мен. Не, болмай жатса қаза, жолда Светаның асханасынан сорпаны басып аламын. Жоқ болады да кетті. Кеттім мен онда. Аланжан бүгін таңертең ерте тұрып сиырды өріске өз апарды. Міне, жігіт болды деген осы. Ай, жарайсың болып. Бәсе, ана сармайды қасықтап жегеніне қарағанда еңбегін сіңді деп тұр ғой. Әке, біз білмей жүр екенбіз ғой. Таңертең тұрып, сиырды өріске шығару деген таптырмайтын серуен екен. Ертең екеуміз де бірге барайықшы. Айналайын, рахмет ондай серуенге. Өзің шыға бер. Апа, ау. Арман бала кезінде қандай еді? Ол кезде де осылай жұмыстан қашатын ба еді? Ол қазіргі қалалық болып отырған. Бала кезінде жұмыстың бәрін істейтін. Ұмытпасам, 4-ші ма, 5-ші сынып кезі. Қойдың кезегі болатын. Содан мен барамын деді. Мен, ойбай, бармайсың, біреудің қойын жоғалтып, сонсың елдің бәрі шуылдап жүрсе деп. Әкесі жоқ, менің ұлым барады,
деп ас суын салып жаңа тайға мінгізді де жіберді. Әскерге жібергендей. Содан жоғалтпай бағып келді ме? Иә. Бағып келді. Кешкісін қарап тұрсам, қойдың бәрі жаңағы тойған торсықтай-торсықтай қарындар дізіліп келе жатыр. Әкесі қуанып, о, міне менің ұлым қандай деп мақтанды ғой. Азамат болды. Көрдің бе жаным? Ал сен мен сынағың келеді. Сонда жігіт болу үшін ауылда қой бағу керек пе? Ой, балам, қой бағу оңай шаруа емес. Ана тауда бір отарға ие боласың. Одан кейін ана қойдың басы мына жаққа кетеді, оған барып қайырып келесің. Мына басы тауға қартай кетеді, оған барып қайырып келесің. Біраз күш керек анаған, шаршайсың. Қой бағу ана Counter-Strike ойнау сияқты емес. Амансыз ба? Қалай сапке? Сәлеметсіз бе, түрлетіңіз. Қалай сапа? Кел шайға. Ана Мұқаштың бүгін достары келетін еді қонаққа. Сағат 5-терде келіп көмектесіп жіберші. Манды жасаудың машақаты болып қой. Иә, жақсы, жақсы. Қонақтарды да қардың ба? Иә, шығарып салдым. Манды беріп. Мен болдым, өз батам өзіме. Мен де, амин. Не болды сендерге? Әпкелерің келген кезде. Тұра қашып, отыр. Іш шайыңды. Неменеге ұрсасың? Іш болса барсын, бала емес пе ойнасын. Ойнай ғой. Ну, ағынан құйшы дұрыстап. Қып-қызыл ғой мына шай. Қонақтарды күтіп шаршағансың ғой. Жоқ, біздің Мұқашта қызық. Аяқ астынан қонақтары табылады да қалады. Мен жүрмін үлгермей, шапқылап. Енді үлгермесең басқа біреулерді шақырмадың ба көмекке? Шақырдық, апа. Сенген адам келмей қалып, діңкелеп отырған жоқпын ба? Ол болсын мен ұлдананы шақыруым керек еді. Тіптен ана қаламбырды шақырғанда жетіп келетін еді. Айда, бара ғой құлыным, ана жұмыстарымды жасашы. Шайды мен өзім ақ құйып ішем. Сізге шайға тістейтін алып келіп едім. Қызым ау, ақырын айтуға болады ғой. Жай айттым ғой, апа. Ол туап кетен ұят болды. Иә, келем деп алып, мазақ қылғандай. Келмейтін болғасын айту керек қой адам деген бір ауыз келмейтін. Негізі ол кісі сені шақырып еді. Иә, есімнен шығып кетіпті. Инстаграм кінәлі. Туу, ақырын болды, ұят қой. Дәл осы жерде мен ұялуым керекпін ба, апа? Туу, барған сайын ушықтырып барасың ғой. Кешің онда дұрыстап түсіндірмедің бе? Қойыңшы. Жөнін айтсақ та біз кінәліміз. Ана үш қызың ішін алып, келінің аты жазылған текемет бастық. Әрбір әрпін бөліп, таңбалап тұрып бастық. Әскердегі кезекшілік сияқты кезек-кезек келіп тұрайық көмектесуге. Ана Аида ауылдың тірлігіне үйренбей жатыр деп. Енді ауылыңызға сол келініңізге арнап ескерткіш орнатсаңызшы одан да. Сол ғана қалды. Шақырыңыз бізді, келеміз асарлатуға. Сосын қиыңыздар. Қызыл лентасын. Тұр, қой деген сайын өдете бересің ғой. Не деген адамсың, а? Болды ғой енді. Жоқ, бірдеңе айтсам болды. Сен қыз аузыңды жапшы, сен үндемеш. Сен сөйлемеш десте тұрасың. Әй, ұлту. Әй, ұлту. Қойшы. Болды қызым. Ұлту. Ой, құдайым ай десейші, ренжітіп алғанды қарашы. Қажа, қалайсың? Ой, жақсы.
күшіп кетті маған тегі. Сон мен ісіп кеттім бе. Жай шықты қо, Башеке? Қайдан жүрсің? Кеше анау әскерде болған жолы сырғиын ғой үйге. Таңға дейін отырды енді әңгімелесіп, тамақ ішіп. Сон отырда бүгін жұмысқа шықпай ақ қой деп айтуға айтты, оны тыңдамай бір есі барып келдім ба. Сон болмайды екен, күн ісіп кетті. Енді нең бар еді олай қыр көрсетіп? Әліңе қарамадың ба кішкене? Таңға дейін отырдыңдар ма? Білем ғой сенің десант достарыңды. Тағы да ана бастарыңа бөтелке ұрған шығарсыңдар? Жоқ, жол ұрмадық. Неге? Былтыр білесің ғой, төрт бөтелке жарып бір айдай басым алып жүрсің. Е, білем ғой, ана үйіңді таба алмай жүрдің ғой. Ну, былай істесек. Сен мына сыртынан терезеңді қараңғыла. Жамылатын бірдің бір ғой, кіші мызғы болам ба деймін. Қой, болмайды олай. Қазір адамдар келеді, дөңкейіп сен жатсаң, не ойлайды олар? Ай, менде бажам бар деп келіп отырмын. Үйге барсаң сөйлейді қазір. Онда былай жасайық. Светаның асханасына барып. Жабық тұр, көрдім жаңа. Таптым, жүр кеттік. Сенің шаршағыңды қалай басу керек екен мен білем. Арман! Ал, опа! Ай, телефоным бұзылып қалды, бергеш мұнан жөндеп берш. А, қазір. Не ол телефон оса? Жай, бұл емес. А? Армантай, жан ұяның саясатта, мемлекеттің саясаты сияқты қиын нәрсе. Тепе-теңдікті сақтап, қарым-қатынасты реттеп отыру үшін де көрегенділік қажеті. Апа, әңгімен алыстан өрбітпей турасын айтасыз ба? Қазір түк түсінбей қалады. Елдестірмек ершіден дейді. Ана ұлтудың мінезін өзің жақсы білесің. Кейде ол дұрысын айтады. Енді екеуін былай табыстырып, тігісін жатқызып, ұсақ түйекті ұшықтырмай шешімін табу керек бұл мәселенің. Сен ер азаматсың. Екеуі де тыңдайды. Жарайды, апа. Саяси жұмысты тапсырып жатқаныңыз білем. Бірақ қолдан келсе әрине, апа. О, мына мойшаның рахаты. Ой. Мәжеке. Мына мұқаштың көзі жайнап шыға келді ғой. Кеше анау әскердегі достар келіп, түнімен бас қосыпты. Содан енді түнімен тойлаған ғой. Үйіне барайын десе әйелінен қорқып, мазасы қашып. Әйелінен қорқып, не сөз ол? Сондай да әңгіме болады ма? Ол әйелге деген махаббат. Ол деген сезім сүйген келіншегіңе. Қызың мұқаш романтик. Сезім деп қояды. Сезім бар. Ей! Осы сендерден сұрайшы, сен ұл босыңға, ал сен ұлданаға қалай қашық болыңдар бұлай? Махаббат болып, қалай болды? Бізде болды өнің махаббат, бірақ басында, бастапқы кезде. Кейін махаббат, сахаббат дегендерді біз үйді көп қолдана бермейміз. Оңғайсыз ғой, біраз жасқа келдік, қанша жыл өтті. Менде де сонда енді. Бұлай енді жақсы көретінізді, бұлай іште сезімді бұлай енді. Бірақ енді оны айқайлап айтудың не қажеті бар енді. Оның үстіне үйде әке шешем бар, балашаға бар. Ұят қой енді.
Міне, дұрыс емес. Өте қателесіп отырсың. Не сүйеді оның? Не сенің әкешің махаббат болмады ма? Онда қайдан келдің? Жоқ енді. Бала шағаң махаббат болмай ма? Мысалы мен ұлтымды сүйіктім, жаным. Алғай айтатын сөзім сол. Уа! Қымыз бабында болса, Бажекең жайлап жайлап сөйлей бастайды. Біраз әңгіменің басын қайтып жарады ау болса. Бажеке, осы бізден сұрап жатсың. Өзің ана ұлтуға қалай ғашық болдың? Ұлтуға мен ғашық болған жоқпын. Қалай айтайын? Қалай? Ой, мен жас кезімде енді өздеріңді білетін шығарсыңдар. Қандай жігіт едім? Жіп-жіп, мен қаламсап деп атайтын. Жіп-жігіске тартып қойған сымдай едім. Міне. Содан кейін жаңағы шашты мен бұл артқа қайратын. Бюро-бюро. Қалың. Қолда гитара. Ауылдың әншісі, серісі де мен болдым. Күнде кешке жақын. Гитарамды құшақтап шығам. Сөйтсем, бұл ауылдың қыздарының бәрі мені күтіп аңдып отырады екен. Қалай ән салып шығам, үйірлет. Түнгі сағат 2-3-ке дейін концерт қоятын. Ауылды. Орысша да айтатын мен. Сөйтіп жүріп, енді студент болып, Алматыға кеттім. Жатақханаға кірем. Жатақхана кеші көңілді. Бүкіл қыздар, үйір-үйір. Ән. Бұқаштың әні қалған жер олды, бұқыл жатақына. Содан ән сәп жүргенде, ай, бұл уақыт дегенде жұп өте қалады екен ғой. Сүрін шарқ аяқталды. Бірақ, махаббат жоқ қызға деген. Қызы көп, бірақ ұнамайды маған. Әй, неге? Білмейм. Бірақ, жүрегін бетінгасып, күтіп жүрген біреу бар сияқты. Ал кім ол? Қайда? Анда барам жоқ-жоқ, мұнда барам жоқ-жоқ. Гитарамды құшақтап ауылға қайтадан келдім. Көшеге шықсам, ауылдың іші толған гитара. Бәрі менің әнім салмыс. Қыздарың бәрі бөлініп кеткен. Не істейм? Мен өзі романтикпін ғой. Ерекше болған жақсы көрім да. Үйге барында гитарамды тасып, домбырамен шықтым. Түнде өтіп, ана ауылдың шетінде көл бар ғой білесіңдер. Сол жерге бардық, әлі есімде. Балқа дейшаны айтып жатқан кезде, айдың сәулесі арқылы ана отырған қырық қыздың ішінен бір қыздың көзі жалт ете қалды. Осы жүрек келіп дейді, шоқ бол. Дірілдедім де қалдым, дірілдедім. Қатты тиген екен ғой. Бірінші рет өмірімде дірілдедім. Бірінші рет дірілдеп болмай ма сізді? Бұл не болды? Денім біресе суып, біресе суып. Сөйтсем осы ұлту. Күлімдеп маған қарап көзі жанып. Содан ойымда ештеңке жоқ. Келіп, жатып таңертең тұрып қарасам, домбырамды көтерсем, домбырамның ішінде бірдеме сытыр-сытыр етеді. Бұл не болды? Тегі түсіп кеттім ба? Жатаға қарадым. Сөйтсем оратылған. Қат түсіп жатыр. Қат ұлтып жасып жатты. Қап қызыл қып қояды. Жүректің суретін салып жүрген ғой. Міне. Сол күннен бері ұлту екеуміз сүйіктім, жаным, ұлы тағасы. Қымыз үші, Бажа. Үш қымыз. Айда. Не істеп жатырсың? Күл егіп. Кішкене күн көзіне нәр алсын, сосын үйге кіргізіп қоярмыз. Ұлту әпке де есігінің алдына гүл егіп қойыпты. Жалпы екеуің талғамдарың құсап жатыр. Айда, бай, мына ұлту әпкеме олай ұмыт кеттім деп, олай неғып кешірім сұрай саласың ба? Арман, мен ол кісіге түсіндіріп айтайын деп телефон шалғанын жаңа. Тұтқан тастай салып, тіпті мен тыңдаған да жоқ.
А, солай істедің не? Иә. Иә, менікі дұрыс емес. Бірақ әдейі істеген жоқпын ғой. Ал енді тыңдамай телефонды тастай салғаны бар ма? Осылай істеуге бола ма енді, Арман? Жоқ, болғанда. Және де алдына барып еліп кешірім сұрайтында мен қылмыс істеген жоқпын. Бұлай жасауға болмайды ғой. Дейзи жоғалды. Төлқұжатымды қасқасы жеп қойды. Сөйтіп қиналып жүргенде телефонды тастай салған көңіліме тиді. Жаңа ғой. Енді көңіл күйін түсірмеш. Бұлай, мен оқысымен сөйлесем, айтам. Тек көңіл күйін түсірме, е? Ойпырмай, Бажеке. Сіздердікі тура үндінің күйін осындай болыпты ғой, е? Ол болсын екеуміздің жүргеніміз қызық болмағанын ең түсініп отырмын мен. Мен үйленейік дедім, ол болсын давай деді, бітті үйлене салдым. Біздің ана, ұлды ана екеуміздің тойымызда да ондай романтика болған жоқ. Енді біз екеуміз 11 жыл бойы бір сыныпта оқыдық, бір партада отырдық. Сосын бір-бірімізге қалжыңдасатын біз. Мен сені алам, ол айтатын, саған тием деп. Сүйтіп, әзілесіп жүретін біз. Сүйтіп жүрсек, бір күні анау атымыз мақтамен жазылған кілемнің алдында отырмыз. Той болып жатыр. Бар осы. Мен тіпті ұлтыммен қай күні үйленгенім білесің бе? Кешегі әскерден келген күнім ғой. Сөйтіп жолдастарымызбен кездесіп, сол кездескен күні ертесі күні алып қаштым мен ұлтымды. Айттым, жігіттер мен бүгін үйленем дедім. Ұлтымда дайын тұр екен ертесі күні. Алдымда қаштым. Тоқта. Кеше әскерден келген күндеріңді тойладыңдар. Иә. Оның ертеңіне ұлтымды алып қаштың. Иә. Демек, бүгін сендердің үйленген күндерің ғой. Рас ау. Ойпырмай, мен оны қалай ұмытып кеттім, иә? Ой, Бажеке, біз сені романтик деп әлде қандай қылып отырсақ. Иә. Ой, ұмытқан дес. Ұмытып қапсың. Ол ұлтының өзің есінде ме екен, е? Әйелдер ондайды өмір ұмытпай. Қайтер екен, не істер екен деп әдейі сынап отырған шығар. Ұят болды ауанда. Не істесем екен, ә? Лай-лай-лай-лай-лай-лай. Лай-лай. Қалай сұлтапке? Жақсы. Гүлдеріңіз керемет екен. Білем. Жай жүрсің бе? Жай дегенде... Ане болды, әпкемнің үйіне келуге болмай ма не? Неге болмайды? Болады әрине. Төрлі. А? Е? Олту, негіз біз екеміз тете өстіге? Е? Бұлай, тете өскендер бұлай жалып бір-біріне көмектесет, бұлай тату болады демекші. Абысын бұлай тату болса, бұлай абамдай тат, соң мен де келсем, бұлай анау шәуір амал кепкенше деп бірге өмір... Арман. А? Мүңгірлеме тесіз әч. Апам тәшкі сұрап ет, соң алып кетейін деп келді. Апаң тәшкі сұраса, ана отыр, барды ала бер. Рахмет. Ай, інім-ай.
елші болған түрінен сол. Арманжан? Қау апа? Ана екеуімен сөйлестің бе? Сөйлестім. Не дедің? Не деген дұлай қатты айттым. Ұрыспаңдар, тату болыңдар дедім. А олар не деді? Олар не десін апа? Ия деді. Бәрі келді. Отағасы осылай болу керек. Кесімді сөзін айтып тастап отыру керек. Тыныш, рахаттанып отырып, шайымызды ішетін болдық. Жаным сол. Әйелің мен әпкенің ортасында түскеннен көрі әлемді кейі саясатпен айналысқан жөн бе дедім ғой. Өзің арнап алдым. Не үшін? Олту, қалай ұмытасың? Бүгін екеуміздің үйленген күніміз емес пе? Рахмет жаным сол. Қалай, ұнай ма? Қандай керемет. Мұқаш, сен романтиксің ғой. Кездессем ұрлана қараймын. Асаудай тулайды жашырым, мен сені жаныма балаймын. Сен үшін менде бар бір тілім, мен сені жаныма балаймын. Сен үшін менде бар бір тілім. Әке, қалай екен? Керемет балам. Күйбең тіршілікті, уайым қайғының бәрін ұмытады екенсің. Айттым ғой сізге, бұл жай ғана серді өріске жіберу емес. Әке, бұл таңғы медитация екен деп. Иә, балам. Қалада жүрген біз түсінбейтін дала пәлсапасы осы шығар. Әке, анау не? Бұл жеті қазынаның бірі бүркіт. Әдемі құс, е? Иә. Жер енді. Апаң күтіп қалған шығар.